9-қыркүйек күні түнгі сағат 10-дар шамасында Желтоқсан көшесінің бойындағы ескі мазараттан өрт шықты. Мұнда құрғақ шөп жанды. Қызыл жалын аз уақыттың ішінде 50 шаршы метр аумаққа жайылып үлгерді. Біраз қоршалған ескерткіштер бүлінді. Оқиға басына 5 минутқа жетпей 4-ші бөлімнің өрт сөндірушілер келді. Төтеншеліктер тез арада тілсіз жаудың бетін қайтарды. Түркістан қаласына Шымкенттен арнайы келген тәртіп сақшылары рейд жүргізген еді. Шара барысында мына ВАЗ автокөлігі көзге түсті. Алғашқысында жүргізуші тоқтамай жасырынып қалуды көздейді. Бірақ ой іске аспай ұсталынып қалады. Тексеру кезінде жүргізушінің құжаттары болмағаны қашуға себеп болған екен. Не керек, соңында көлік ақылы тұраққа жабылып, көлік жүргізушісіне қатысты әкімшілік хаттама толтырылды. Өз-өзіңіз таныстырып жүріңізші. Әкелген, неңізді көрсет. Көрсетіңізші, сізде абиязыңыз. Так, от машины ұшли. Неге мен інімді неге әшім машинада ұстау отырым, мұнау жерде әшім машинада менің інімді сужені машина емес. Нөмірі, бұны көріп аңызды. Інімді сужені емес машинада ұстау отырып. Мұнау милиционер таныстыр десем, таныстырмайды өз-өзін. Қазнетті шулатқан видео бойынша қалалық жергілікті полиция қызметінің басшысы Данияр Мейірхан сұхбат берді. Бұл видео 10-шы қыркүйек күні ғаламторда тарады. Мұнда жасы кәмелетке толмаған баланы ұстаған тәртіп сақшылары жеке меншік көлікке оны салып алып әкеткен. Кім менің інімді неге өзің заңсыз машинаға ұстауысың? Жібер, баланы жібер. Неге мен інімді заңсыз машинаға мінгізіп алып барып жатсың? Ұрысыңдар ма не? Ұрлап жатсыңдар ма? Неге мен інімді? Жоқ, хабарлап қойғанда не үшін мынандай машинаға мен інімді алып кетіп барып жатыр? Қазір мен 002-ге звондаймын. Қалалық жергілікті полиция қызметінің басшысының мәлімдеуінше инспектор іс-шара кезінде баланы анықтаған. Жақын арадағы полиция бекетіне жеткізген. Видеоны түсірген азамат кәмелетке толмаған баланың туыс екенін растай алмаған. Капитан Ченді Арипов баланың әкесін бекетке шақыртып, оған қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік бұзушылық кодексінің 442-ші бабының 2-ші бөлігімен әкімшілік хаттама толтырып берген. Өз кезегінде баланың әкесі алдағы уақытта мұндай кемшілікке жол бермеуге сөз беріпті. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.